Алматы сервистік қызмет көрсету колледжі, тамақтандыруды ұйымдастыру мамандығының өндірістік оқыту шебері Қуанышева Алуа Бейбіт қызы. Сәлеметсіздер ме? Отырыңыздар. Сабағымызды бастамас бұрын, бүгін сабақта кім бар, кім жоқ екендігін біліп алсақ, староста. Бүгін біздің сабақта бәрі түгел. Жақсы, рахмет, Лиза, отыра бер. Бүгін сабағымызды жақсы көңіл күймен бастау үшін мен сіздерге бүгін қорапша дайындаған болатынмын. Осы қорапшаның ішінде менің ең сүйікті студентімнің суреті жасырылған болатын. Біртіндеп келіп, осы коробканың ішін ашып көрсеңіздер, бірақ басқаларына білдіртпейміз балалар. Балалар, өздеріңіз ашып көргендеріңіздей, бұның ішіне мен айна жасырған болатынмын. Яғни барлықтарыңыз сіздер мен үшін сүйікті студенттерсіңдер. Топқа бөлсек, топты біз QR код арқылы бөлінетін боламыз. QR кодтың көмегімен және өздеріңіздің смартфондарыңыздың көмегімен біз сіздермен қазір екі топқа бөлетін боламыз. Орындарыңыздан тұрып, асықпай бір-біртіндеп келіп, QR кодты сканерлесеңіздер болады. QR код арқылы екі топқа бөлінген болатынбыз. Біреусі қызылша, екіншісі асқабақ. Ал балалар, үйге берген тапсырманы қайталасақ, үйге берілген тапсырма бойынша сіздермен біз викториналық сұрақ, яғни Wordwall платформасындағы викториналық сұрақ бойынша сіздердің үйге берілген тапсырмаларыңызды сұрайтын боламыз. Берілген тапсырма мөлдір және салқын көжелер. Қазір сіздерге смартфондарыңызға сілтеме жіберемін. Сол сілтеменің көмегімен викторинаға өтіп, тезірек жауап беруге тырысамыз. Жарай ма? Ал балалар, бүгінгі үй тапсырмасына жақсылап барлықтарыңыз дайындалып келген екенсіздер, жарайсыздар. Енді сіздерге қазір мен бағалау парағын таратып беремін. Осы бағалау парағында көрсетілген критерийлер арқылы өз-өздеріңізді бағалайтын боласыздар. Жаңа сабағымызға өтетін болсақ, мен сіздерге қазір Wordwall платформасы арқылы сіздерге жаңа сабақтың сөздерін жасыратын боламын. Миға шабуыл әдісі арқылы смартфондарыңызға сілтеме жіберемін. Сол сілтеменің көмегімен біздің сабағымызға жасырынған сөздерді табыңыздар. Жақсы ма? Яғни балалар, бүгінгі біздің жаңа сабағымыздың тақырыбы WorldSkills стандарттарының элементтерін пайдалана отырып, пюре сорпасын дайындау. Ал балалар, бүгінгі сабағымыздың мақсаты WorldSkills стандарттарының ережесін пайдалана отырып, пюре сорпасын 360 минут ішінде әзірлеу. Сонымен балалар, сабақты пысықтау мақсатында мен сіздерге қазір ватманды таратып беремін. Соның көмегімен сіздер бүгінгі жаңа сабаққа қатысты біздің технологиялық схеманы рет-ретімен сызатын боласыздар. Екі топқа екі бөлек ватман таратып беремін және міндетті түрде топтық жұмыс бағаланатын болады. Сонымен балалар, қай топ бітірді? Кім дайын? Біздің тобымыз қызылша тобы. Бұл бізде технологиялық схема болып келінеді. Яғни бізде ең алдымен көкөністерді бастапқы өңдеуден өткіземіз. Кейіннен өңделген көкөністерді турап, оны термиялық өңдеуден келтіреміз. Дәмін келтіру, сосын 33% қаймақ қосу,
оны блендермен бәрін араластырамыз и ұсыну. Сонымен балалар, біздің лабораторияға кірмес бұрын біз сіздермен техника қауіпсіздігін және санитарлық талаптарды қайталап өтсек. Learning Apps платформасы арқылы сұрақ жауап ретінде сіздер қазір санитарлық және техника қауіпсіздігін сұрақтарына жауап беретін боласыздар. Яғни балалар, лабораторияға кірмес бұрын сіздер білесіздер, міндетті түрде әшекей бұйымдарыңызды шешіп кіресіздер. Қолдарыңызда сағат, құлақтарыңызда сырғаларыңызды міндетті түрде шешіп қою керексіздер. Және де WorldSkills стандарттары бойынша сіздер білесіздер, қоқысты тастаған кезде міндетті түрде екіге бөліп тастау керекпіз, яғни ол органикалық және бейорганикалық болып бөлінеді. Соны міндетті түрде ұмытпаймыз. Және де өнімдерді тураған кезде міндетті түрде біздің доскаларымыздың түрлі түстерін міндетті түрде сақтауларыңызды естеріңізден шығармаңыздар. Яғни біз сіздермен көкөністермен жұмыс жасайтын болғандықтан міндетті түрде бүгін біз жасыл тақтайды қолдануды ұмытпаймыз. Яғни өңделген көкөністермен дайын көкөністерді бір-бірімен сақтауға болмайды. Соны естен шығармаймыз. Біз сіздермен техника қауіпсіздігін және де санитарлық талаптарды есімізге түсірдік. Олай болса, оқу зертханасына біздер тағам әзірлеу үшін кірсек болады. Ал енді білім алушылар, біздің лабораториямызға кірдік. Енді сіздер білесіздер, WorldSkills'тың талаптарына сай біз міндетті түрде барлығын ұстанатын боламыз. Жалпы білесіздер, WorldSkills'тың мақсаты бұл бізде жұмысшы мамандықтардың мәртебесін және шеберлік дағдысын арттыру болып табылады. Енді сіздер тағамды дайындамас бұрын сіздер міндетті түрде WorldSkills'тың талаптарына сай барлық біздің тақтайшаларға байланысты талаптарды ұмытпай сақтау керексіздер жұмыс барысында. Енді сіздерге қысқаша түсіндіре кетейін. Бұл бізде ең бірінші ақ доска, ақ тақтайшамыз. Яғни ақ тақтайшамыз бізде жаңағы сүт өнімдерін турау үшін пайдаланылады. Яғни сіздер тағамдарыңызға ірімшік қосатын болсаңыздар, міндетті түрде біздің ақ тақтайшада турау керексіздер. Екіншіден бізде жасыл тақтайша. Ол жасыл тақтайшада сіздер көкөніс өнімдерін турайсыздар. Көкөніс өнімдерін барлығын осы біздің жасыл тақтайшада турау керексіздер. Келесі бізде біздің көк тақтайшамыз. Теңіз өнімдері, яғни балық болсын, басқа да балықтың түрлері, соның барлығын осы көк тақтайшада сіздер турау керексіздер. Енді келесі бізде сары тақтайшамыз. Сары тақтайшамыз бізде бұл жаңағы біздің тауық өнімдерін турауға міндетті түрде сіздер тауықтан тағам дайындайтын болсаңыздар, жаңағы тауықты пайдаланатын болсаңыздар тағамдарыңызға міндетті түрде осы сары тақтайшаны қолдану керексіздер. Келесі бізде ең соңғы тақтайшамыз, бұл бізде қызыл тақтайшамыз. Білесіздер, міндетті түрде осы қызыл тақтайшада біз ет өнімдерін турау керекпіз. Ет өнімдерін пайдаланатын болсақ, міндетті түрде осы қызыл тақтайшаны пайдалануды ұмытпайсыздар. Себебі бұл тақтайшаларды не себепті біз түстерімен қолдану керекпіз? Себебі еттің болсын, балықтың болсын, тауықтың болсын, өзінің бактериялары болады. Сол себепті бір-біріне сол бактериялары жұқпас үшін осы тақтайшаларды тұс-тұсымен қолдану керексіздер. Соны ұмытпаңыздар. Енді бізде тағы да түсіндіре кететін ережеміз. Бұл сіздер міндетті түрде осы тақтайшаларды маркировать ету керексіздер. Яғни сіздер тақтайшаларды ғана емес, өздеріңіз қолданатын ұшақты да міндетті түрде маркировкадан өткізу керексіздер. Яғни оны қалай жасайсыздар? Жаңағыдай сіздер міндетті түрде әр тақтайшаның өзінің кескіш пышағы болу керек. Яғни сіздер мысалы
көкөністі пайдаланатын болсаңыздар, осы тақтайшаға пайдаланасыздар, осы тақтайшаның үстіне кесесіздер. Яғни осы тақтайшаға сіздер тек қана бір пышақпен ғана турап кесу қолдану керексіздер. Яғни оны сіздер пышақтың мына бетіне, осы ұстайтын тұсына сіздер міндетті түрде маркировка, яғни көкөніс деген сөздің бас әрпін және соңғы әрпін жазып, жаңағы маркировканы солай жасасаңыздар болады. Ол яғни сіздер тағы да айта кетейін, мысалы теңіз өнімдерінде, тауық өнімдерінде және ет өнімдеріндегі бактериялар сіздер жаңағы тақтайшаларыңызды да, пышақтарыңызды жуған кезде олар бактериялар кетпейтін бактериялар болады құрамында. Сол бактериялар бір-біріне пышақтан пышаққа немесе тақтайшадан тақтайшаға бір-біріне көшіп кетпес үшін сіздер осы тек қана өзінің тақтайшасын және өзінің пышағын ғана қолдану керексіздер. Келесі ең бір маңызды WorldSkills'тың талаптарына келетін болсақ, ол сіздердің тағамдарыңыздан қалатын қалдықтар. Ол міндетті түрде сіздерде қалдықтарыңыз екі мусор жәшігіне жаңағы өңделіп тасталуы керек. Яғни не себепті? Ол бізде екі мусор жәшігі органикалық және бейорганикалық деп бөлінеді. Сол талаптарды сақтай отырып, сіздер міндетті түрде екі жәшікке өздеріңіздің қалдықтарыңызды сорттап отырып тастау керексіздер. Яғни сіздер білесіздер, жұмыртқаның қабығы ол бізде органикалық қалдыққа жатады. Немесе пластмасс бутылкалар білесіздер, пластмасс жаңағы сұйық майдан қалған, немесе зәйтүн майынан қалған жаңағыдай біздің пластик бутылкаларымыз, олар ары қарай өңделмейді. Сіздер оны бейорганикалық мусордың жәшігіне тастау керексіздер. Міндетті түрде сол жаңағы WorldSkills'тың талаптарына сай кейін эксперттер сіздің өздеріңіздің жаңағы жұмыс орындарыңыздың қасында тұрған жәшіктерді тексеретін болса, сіздер сол жаңағы тағы да плюс аспектілерге байланысты плюс балл алатын боласыздар. Енді сіздер білесіздер, жаңағы біз сабақтың барысында айта кеттік, техника қауіпсіздігі бойынша және санитарлық талаптарға байланысты барлығын қайталаған болатынбыз. Енді сіздер білесіздер, жаңа біз өзіміздің сабағымыздың барысында санитарлық талаптарды және де техника қауіпсіздігін тест арқылы қайталаған болатынбыз. Енді сіздер қыз балаларға келетін болсақ, сіздер міндетті түрде лабораторияға кірген кезде осындай ақ кетеліңізді, міндетті түрде осындай фартугыңызды тағу керексіздер. Ешқандай жаңағыдай маңызды емес, ақ түсті ма, қара түсті ма, сіздерге қалай ыңғайлы, сол фартукты тақсаңыздар болады. Бірақ WorldSkills талаптарына сай, егер сіздер қара жұмыс барысында, тағам дайындау барысында, сіздер міндетті түрде жаңағы қара фартукты тағу керексіздер тағам дайындау барысында, және тағамды ұсынар алдында ұсыну ыдысына салып безендіру барысында сіздер міндетті түрде ақ фартуктарыңызды тағып алу керексіздер. Оның барлығы эксперттердің қадағалауымен барлығы ескерілетін болады. Және сіздерде міндетті түрде қыз балалар шаштарыңыз түспес үшін қалпақ кию керексіздер міндетті түрде. Және құлақтарыңыздағы сырғаны, қолдарыңыздағы сақинаны, тырнақтарыңыздың барлығын алып, санитарлық талаптарға сай міндетті түрде сағаттарыңызды немесе білезік болсын, барлығын шешіп қалдырып, өздеріңіздің жаңағы өндірістік оқыту шеберіне қалдыру керексіздер, міндетті түрде немесе кураторларыңызға қалдырып кету керексіздер. Ондай сырғамен, сағатпен бұндай лабораторияға кіруге болмайды. Соны ұмытпаңыздар. Ал құрметті білім алушылар, сіздер қазір тағам дайындау барысында осы конвектомат аппаратын қолданасыздар. Кейбіреулеріңіз электроплитада асқабақты қайнатуларыңыз мүмкін, болмаса басқаларыңыз осы конвектоматта жаңағыдай дайындап, леске салып дайындап алуларыңыз мүмкін. Енді сіздер осы конвектоматты қосып аласыздар. Сенсор арқылы сіздерге керекті программаны таңдайсыздар. Ары қарай міне көріп тұрғандарыңыздай бізде ет, көкөніс, жаңағы тауық еті, балық еті барлығы бұл жақта анық көрсетілген. Енді сіздер
мына жерде өздеріңізге көкөніс дайындайтын кезде көкөністің программасын таңдап аласыздар. Ары қарай мысалы мына жерде осы батырманы басасыздар. Осы керекті мысалы сіздер қай көкөністі пісіресіздер, сол көкөністің жаңағы суретін сенсормен басу арқылы ары қарай мысалы мына көкөністі таңдасақ, осылай загрузкасы бізде жүреді. Яғни енді сіздер міне буда пісіресіздер, қанша градус екендігі, қанша минут екендігі жаңағы бізде барлығы таңдалатын болады. Сол арқылы сіздер осы конвектоматты қолданасыздар. Ал енді сіздердің келесі қолданатын аппараттарыңыз бұл бізде блендер. Сол бойынша қысқаша сіздерге нұсқаулық айта кетсем, осы блендер арқылы сіздер пюре сорпаларыңызды дайындаған кезде пюре консистенциясына осы блендермен жаңағыдай қолданып, осы блендер арқылы сіздер суп пюрелеріңізді дайындау қалпына жеткізесіздер. Яғни осы қақпағын жабасыздар сіздер, осылай бізде топқа қосылып тұр. Осылай жаңағы керекті өздеріңіздің 2 немесе 3-ке қойып, ары қарай осының ішіне құйып, пюренің консистенциясына жеткізесіздер. Келесі сіздердің қолданатын жабдықтарыңыздың бірі бұл бізде электроплита. Электроплитаны сіздер былай қосасыздар. Бізде мына жерде 0-ден 1-ге дейін міндетті түрде қосылады. Осылай светі жанады бізде жаңағы қосылды деген сөз. Одан кейін сіздерге керекті температураны таңдап аласыздар. Міне 8-ге қойсаңыздар өте тез қызады. Одан кейін азайтсаңыздар болады. Осы арқылы егер сіздер плитадан алып тастайтын болсаңыздар, жаңағы сковородкамыз міндетті түрде жаңағы асы тегіс болу керек. Егер алып тастайтын болсаңыздар, мына светі өшіп қалады. Енді сіздер тағамдарыңызды ұсынғаннан кейін міндетті түрде тағамдарыңыздың температурасы сақтау үшін сіздер осы лампаның астына қою керексіздер. Ол бізде осылай созылады және осылай қосылады. Яғни осы жерде сіздердің ұсынған кездегі тағамдарыңыз өзінің температурасын сақтап қалады. Осының астынан жылу шығып тұрады. Осылай көтеріп қайтадан өшіресіздер. Сонымен балалар, бүгінгі сабағымызды кері байланыс ретінде мен сіздерге бүгін TikTok әдісін дайындаған болатынмын. Мына жерде көрсетілгендей, бұл жерде үліпіл, яғни сабақ ұнады дегенді білдіреді. Пікірім бар деген ол бізде комментарий, және сұрағым бар деген бұл бізде репост. Комментарий мен үліпілді және репосты мен сіздерге таратып беретін боламын. Сіздер өздеріңіз солған барлығын сұрақтарыңыз болса, комментарийларыңыз болса жазып, мына жерге келіп жабыстыратын боласыздар. Білім алушылар, бүгінгі сабағымызды қорыту мақсатында сіздерге мен сабақтың басында бағалау парақшасын таратып берген болатынмын. Яғни өз-өздеріңізді бағалау мақсатында. Енді сабақтың соңына келдік, маған бағалау парақтарыңызды қайтадан жинап берсеңіздер. Ал балалар, бүгін міне Ақназар өзіне 96 балл қойған екен. Мына жерде бізде Шыңғысхан
88 балл қойған екен. Енді сіздер өздеріңізді әділ бағалады деген ойдамын. Осы бағалау парақшасындағы балдарыңызды мен бүгін журналға қоятын боламын. Сонымен білім алушылар, енді сіздерге үй тапсырмасы берілетін брокколидан пюре сорпасын дайындау мақсатында сіздер үйлеріңізде технологиялық картаны есептеп келіңіздер. Ал балалар, осымен біздің сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.